салыстырмалы атомдық масса. Ең алдымен атомның өте ұсақ бөлшек екендігін ескерейік. Егер де ол өте ұсақ бөлшек болса, яғни оның массасы да өте төмен деген сөз. Мысалға, сутек атомының массасы 10-ның минус 23 дәрежесі грамм. Бұл дегеніміз тіпті көзбен көрмек түгілі, микроскоппен де көруге өте қиын. Шамадағы бөлшек, егер де біз оны килограммен өлшейтін болсақ, онда 10-ның минус 26 дәрежесі килограмм. Оттектің массасы да дәл соны дәрежеде, 10-ның минус 23 дәрежесі грамм. Және көміртектің массасы да 10-ның минус 23 дәрежесі грамм. Тек алдындағы коэффициент бізде өзгеріп отырады. Бұндай үлкен демек қой, наоборот, өте кішкентай. Осындай өте кішкентай сандармен жұмыс жасау негізінде ыңғайсыз. Химиктер үшін де ыңғайсыз, физиктер үшін де ыңғайсыз, тем более оқушылар үшін ыңғайсыз. Сол себепті салыстырмалы атомдық масса ұғымы ойлап табылған. Салыстырмалы деген сөз неге қолданылады? Себебі біз бір атомды екінші атоммен салыстырамыз. Айымен қандай атом десеңдер, көміртек. Яғни көміртек бұл жерде бізде как бы идеалды атом, қалған атомдарды осы көміртекпен салыстырамыз. Мысалға, сутек талатын болсақ, сутек көміртектен 12 есе жеңіл. Сол себепті, мысалға, сутектің массасы бізге 1-ге тең болады, себебі сутек дегеніміз ең жеңіл атом, оны 1-ге тең деп алады, ал көміртектің массасы 12, себебі көміртек сутектен 12 есе ауыр. Сөйтіп, AR деген ұғым енгізілген, A дегеніміз атомдық дегенді білдіреді, R дегеніміз релатив, яғни салыстырмалы. Салыстырмалы атомдық масса сутек үшін 1-ге тең. Оттек үшін 16-ға тең. Неге? Себебі 16 есе, оттек 16 есе сутектен ауыр. Көміртек 12 есе сутектен ауыр. Өстіп, барлық элементтерді бір-бірімен салыстырып, бір-бірімен дегенде айымен көміртекпен салыстырып, басқа элементтердің салыстырмалы атомдық массасын анықтауға болады. Осы салыстырмалы атомдық массаны біз өзіміз білеміз, кестеден табаламыз. Мысалға, берилийдің салыстырмалы атомдық массасы дөңгелектеп алсақ 9-ға тең. Магнийдікі 24-ке тең, алюминийдікі 27-ге тең, және скандийдікі 45-ке тең. Осы жерде айтып кететін бір ұғым ол массаның атомдық бірлігі. Жаңа айтып кеткендей, мен айттым, сутектің массасы 0,17 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесіне тең. Және сутектің атомы дегеніміз ол ең жеңіл атом. Сондықтан да осы ең жеңіл атомды атомдық бірлік ретінде алған. Қалғандарын, мысалға, 12 көміртектің массасын 12 десек, яғни осы массаның атомдық бірлігін 12-ге көбейтіп, біз көміртектің негізгі массасын табаламыз. Сол себепті массаның атомдық бірлігі дегенді білу керек, және бұл санды жатқа білу керек. Неге десеңдер, бұл ұбытуда кездеседі. Сонымен айтжаңа айтып кеттім, AR дегеніміз элементтің салыстырмалы атомдық массасы. Мысалға, кестеден магнийді алатын болсақ, магнийде бізде жазылып тұр 24,305. Бірақ біз есеп шығарған кезде тек қана дөңгелектейміз. Үтірге дейінгі сандарды аламыз, үтірден кейінгі сандарға тиіспейміз. Егер де 24,305-ті дөңгелектейтін болсақ, онда бізде шығады 24. Яғни магнийдің салыстырмалы атомдық массасы 24. Титан 47,19. Оны дөңгелектесек, онда бізде шығады 48. Но именно хлордікі 35,15 болады. Яғни оны 36 деп дөңгелектеуге болмайды. Себебі хлордың өзінің осында ерекшелігі бар. Оны жаттап алу керек. Хлордың массасы всегда 35,15. Йод 126,9044. Осыны дөңгелектесек, бізде шығады 127. Бұл атомдық масса. Егер де біз заттың салыстырмалы молекулалық массасын алатын болсақ, мысалға, бізге күрделі зат берілсін, магний хлорикі. Магний хлорикінің молекулалық массасын есептегіміз келсе, онда магний хлорикінің ішіндегі әрбір атомның массасын жеке-жеке қарастырамыз. Мысалға, бізде молекулада бір атом магний және екі атом хлор берілген.
значит, магнийдің бізге айыры керек, и хлордың айыры керек. Сөйтіп бәрін орны қойып шықсақ, бізде шығады 95. Яғни, магний хлор 2-нің МР 95 кетсе. Дәл сол сияқты, басқа молекула H2SO4. H2SO4-те қандай атымдар бар? Сутек бар, күкірт бар, және оттек бар. Яғни, сутектің айырын білу керек, күкірттің айырын білу керек, и оттектің айырын білу керек. Осының барлығын бір-біріне қосып қойып шықсақ, бізде шығады 98. Тағы да білу керек жағдай, бұл шамалардың өлшем бірліктері жоқ. Ол не деген сөз? Яғни, біз жаңа айттық, магнийдің массасы, салыстырмалы атомдық массасы 24-ке тең. Ол 24 не ол? 24 грамм ба, 24 килограмм ба, 24 миллиграмм ба? Жоқ, ондай өлшем бірлік жоқ. Просто 24. Салыстырмалы атомдық массасы 24. Титанның салыстырмалы атомдық массасы 48. Яғни, бұл жерде біз грамм, килограмм, немесе миллиграмм деген өлшем бірліктерді жалғамаймыз.